Ал енді дәл қазір біз тағы да бір маңызды мәселені көтергіміз келіп тұр. Ербол Тілешев бүгін бізде қонақта, Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі тіл саясаты комитетінің төрағасы. Қозғайтын тақырыбымыз осы соңғы уақытта қайтадан көтерілген латын қарпіне көшу. Осыған дейін біраз жыл бұрын осы тақырып қозғалды, басталды жоба, түрлі институттар, түрлі білім ғылым ордалары өз ұсыныстарын да айтты. Бірақ әлі күнге дейін нақты бір шешімге келе алмай жатырмыз. Бұл әртүрлі ғалымдардың топтарының ортақ консенсусқа келе алмауында ма, әлде жобалардың бір-бірімен жаңа қош ортан хамшайын секілді жан жаққа тартып ұқсамауында ма? Армысыздар, баршаңызға қайырлы таң. Латын әліпби мәселесінде мына жинақталған жазуға байланысты теория мен практика бар. Сосын әртүрлі ғылыми көзқарастар бар, ол да рас. Жалпы мұны әліпби қабылдауға байланысты қай елде де, қай кезде де осындай пікірталас болып тұрған және ол ұзаққа созылған. Яғни бірден ештеңе қабылдауға болмайды. Бірден, мысалға мен бір мысалды айта кетейін, өзімізге келмес бұрын. Әзербайжан Республикасында 92% Әзербайжан халқы тұрады. Әзербайжан Республикасында Әзербайжан тілін білмейтін Әзербайжан жоқ. Солай ғой. Соған қарамастан олардың әліпби 300 өзгерді, еліміздің ішінде 400 өзгерді. Неге? Себебі тілдің өзінің эволюциясы бар. Ғылымның тілге берген бағасы бар. Ғылым ретінде, зерттеу ретінде. Сол ғылыми баға тілдің эволюциясын толық көрсете ала ма, толық аша ала ма мәселе осында. Мысалы, ғалымдар әліпби дайындайды, ғылыми емлережелерін дайындайды. Ол теория жүзінде. Оның кітабын шығарады, жұртқа таратады, мобильдік қосымша істеуі мүмкін, әртүрлі бейне сабақтар істеуі мүмкін. Енді мектепке барып балалар сонымен жаза бастағанда 2 жылдан бекен 3-4 жылда ол жазудың өзгеріс енгізу, жетілдіру керек екені байқала бастайды. Өйткені тіл ол қолданыста байқалады. Көрдіңіз ба? Сондықтан да қазір кеше ғана мемлекет басшысының асықпай айтып отырған мәселесі осы. Мына Өзбекстанда қатесін қайталамауымыз керек. Олар неге қателесті? Мысалға наурызда әліпби қабылдайды да 42-де сабаққа кіргізеді. 6-7 бір жылдың төңірегінде. Оқулықтар толық дайын емес. Емлері толық сарапталмаған. Олар әр әліпби кірген сайын осындай асығыстыққа барып оны міндеттеді. Біз міндеттеу арқылы шешіп аламыз деп ойлады. Бірақ тіл кірген жоқ. Бір мысал. Кеңес үкіметінде 1940 жылы кирилл әліпби кіргізді. Сталиннің заман, қатал заман, партияның айтқаны бұйрық орындалады, мүлтіксіз орындалады. Бірақ қазақ тілі бағынбады. Сөйтіп реформа 17 жыл 1950 жылға жалғасты. Сол кеңестік қиын заманның өзінде, партократ қоғамның өзінде, ал бүгін еркін қоғамда ол қалай кіреді? Қазір пікір көп. Мысалы, журналист ретінде сіздердің пікірлеріңіз болуы мүмкін. Оның бір жағында біздің қоғамды қарайық. Қоғам, тіл жағынан Қазақстан қоғамы өте алақұла. Мысалы, Әзербайжан қоғам монотілді. Әзербайжан тілі бәрі сол тілді біледі. Қазір біздің елімізде кімдер бар? Тілдік тұрғыдан. Қазақ тілділер, қазақ орыс тілділер, орыс тілділер, этнос және орыс тілділер, мысалы, шешен тілін біледі, орыс тілін біледі, қазақ тілін білмейді. Немесе өзбек қазақ тілінде біледі, өзбек тілінде біледі, орыс тілінде біледі. Немесе орыс тілін біздің жастарымыздың орыс мектебінде оқитындар орыс тілін біледі, ағылшын тілін біледі, немесе француз, қытай тілін біледі, бірақ ана тілін білмейді. Енді осыдан не туады? Осыдан әліпбиді, латын әліпби дегенде жұрттың бірден есіне не түседі? Ағылшын әліпби түседі. Ағылшынның 26 таңбасымен таныстырады. Ал латынның классикалық таңбалар жүйесі 21 таңба, 23 таңба, кейін ол мына қазіргі 26 таңба. Ол латынның емес, ол ағылшынның базалық таңбасы. Иә, өйткені ол 26-тың ішінде кейбір таңбалар, ол 21 таңбалық классикалық латында болмаған. Мысалы, дауыл дейтін кейін шыққан латынға қатысы жоқ. Бірақ біз латын деп жалпы атаумен атаймыз. Сондықтан ағылшын тілдер өзі ағылшынын жақсы білетін болғаннан кейін, сол тілді жазып сөйлейтін болғаннан кейін, ол ағылшын тілінің алфавитіне ұқсаса екен дейді. Мысалға, иә. Қазақ тілдерінің ішінде де біз мысалға айтады, әні неге Әзербайжан сияқты өзіміздің кирилдағы әнмен бере салмаймыз? Әзербайжан берді ғой дейді. Біз Әзербайжан әріптесін сұрадық, олар мемлекеттің атауы үшін берді. Бренд әріптесін. Әзербайжан сол үшін әні берді. Бірақ соның мен сонда Елшен деген досым бар ғалым, сол айтады, біз осы әден запа шегіп жүрміз. Өйткені ол латынның әрпі емес қой. Бүкіл латынның әрпі болды, бір таңба латындық емес. Ол саяси жолмен кіріп кетті ғой, мемлекеттің атауы үшін. Бірақ тілдің өзінің заңдылығы мемлекеттің атауы үшін немесе сән үшін
Мына таңманы адам болуу үчүн киргизбейсиң ғой. Ол сенин тилинде, төл тилинде табигатын киргизесиң. Ал өзүбүздүн ишке келетин болсак, Ахмет Байтуктун заманынан бери 24-нчү жылы Билимпазар съезди болгон. Орынборда туңгуш казак зыялылары, ғалымдары деп айтайык, Билимпазар съезди болду. Ахмет Байтуктун, Миржақып Абдулатұлы, Мұхтар Әуезұлы, Әлихан Бөкей хан, Елдес Омарұлы, Халид Досмұхы, қанша адамдар қатысты. Осы жерде де пікірталас болған. Әліпбиге байланысты пікірталас болды. Ол әлгі латын әліпбиіне көшу мәселесі тұрғысынан емес. Сол ахаңның әліпбиін төте жазудың үшін де әліпбиді алып тастады. Мысалға Елдес Омарұлының пікірін айтайын. Негізгі баяндама Елдес Омарұлы деп. Ол кісі айтады. Қазақ әліпбиіндегі мына ха, жауһар, гауһар деген сияқты. Хат дегенде қыз деген сияқты таңбалар алып тастайық. Сондай ұсыныс айтады. Бәрін бірдей қымен жазайық. Иә, оны кәдімгі қымен жазайық. Кәдімгі Қарағанды деген сияқты. Ахмет Байтұрсын айтады. Мына қаға тиіспеу керек. Өйткені біздің тілімізде 30-ға жуық одағай бар. Ақылеу, ұқылеу деген сияқты. Сол үшін алып тастамау керек деп ахаң соны қалдырады. Бір 30 шақты сөз үшін ахаң бір дыбысты және оның таңбалық сипатын қалдырыпты. Енді бүгін айтады. Неге вны қосамыз, неге фны қосамыз орыстың таңбасы ғой. Енді жаңағы ахаңның көзқарасымен қазір осында алып келейік, сол көзқарасты сал параллель өткізейік. Біз 30 томдық жаңағы салалық сөздікті Шайхұлхан Шайхметов тіл қазынаның мамандары санады. 30 томдықта в-дан келетін сөздер 11,500, ф-дан келетін сөздер 7,000. Қазақ тіліне еніп кеткен сөз. Қазақ тіліне кәдімгі мысалға фармакология дейсіз, фармацевтика дейсіз, футбол дейсіз. Көбіне кірме сөздер ғой. Иә, енді бәрі кірме ғой, бәрі вагон дейсіз. Мысалға да, енді осының бәрін бүгін қалай айтамыз? Футбол, вагон, мысалы, деп ол айтуға тиіс шығармыз, тілдің заңы солай шығар. Бірақ қоғам соны қабылдай ма? Мысалға, біз әліпбиді қоғамға дайындап жатырмыз. Ол егер біздің істеп жатқан нәрсеміз, затымыз белгілі бір қоғамның тобынан алған, бір мамандарға арналған ультра нәрсе болса, оны мамандарға түсіндіруге болады, осылай қолданасың деп. Ал тілді бәріміз қолданамыз. Тіл біздің тіршілігіміздің көзі ғой. Біз тамақ ішкен сияқты, жүрген сияқты, мысалы су ішкен сияқты, ойлаған сияқты біз тілді күнде қолданамыз. Және біз қазақ ұлты ретінде күнде бірақ ұлттық атрибутымызды пайдаланамыз, тілді пайдаланамыз. Қазақтың киім кимейміз, тамақтың қазақ үйінде тұрмаймыз. Мысалы қазақ үйде атқа мінбейсіз, күнде бауырсақ пісіріп жалжай жеп отырған жоқсыз. Сонда бір нәрседе күнде қазақ боласыз, қазақша сөйлеу арқылы қазақ боласыз. Ол біздің мүмкін бәлкім соңғы ма білмеймін енді, әйтеуір негізгі деп айтайыншы, Құдай бетін аулақ қылсын, негізгі атрибутымыз. Тілі жоғалған жұрттың өзі жоғалады деп ахаң соны мен айтты ғой. Шапан жоғалса ештеңе қылмауы мүмкін. Өкінішті, ешкім жаңағы қазы қарта жемесе ол да дұрыс болмауы мүмкін, бірақ онсыз өмір сүруге болады. Бірақ тілсіз өмір сүре алмайды ғой. Сондықтан бұл не айтып отырмын? Сондықтан біз тілдің табиғатын, сосын бүгінгі қолданысын, белгілі бір бүгінге жеткен эволюциясында ескеруіміз керек. Тағы да Ахмет Байтұрсын айтады. Әліпби бұл әріптердің жұмағы. Әрбір әліпби өз заманының өнер құралына сай болу керек дейді. Ахаң болжап айтып тұр. Иә, Ербол аға, кейбір мекемелер, кейбір дүкендерде, телеарналарда ағылшын әрпін қолданып жүр қазір. Иә, латын әрпін қолданып жүр. Иә, бұл асығыстық емес пе? Енді бұл жерде сондай да бір ой болған, әліпби бекітілген жоқ қой, ала құла болып кетті. Мен кішкене басқаша ойлаймын. Неге? Бұл біздің жаңалыққа, жаңа әліпбиге деген талпынысымызды, құлшынысымызды көрсетеді. Біз құлшынысты неге басуымыз керек? Бекітілген жоқ, сен неге жазасың? Біз қайта сол құлшынып, латынға құлшынып тұрған қоғамға рахмет айтып, біз латынды енгізуіміз керек қой. Өйткені қоғамның соған дайындығы керек. Қоғам неге дайын болыпты психолог? Себебі мектепте Менделеевтің периодтық системасын оқыдыңыз. 120 элементтің бәрі латында. Оны жасаған орыстың ғалымы, бірақ ол орыстың әрпін ғой жоқ қой. Са дегенде ешкім сальси демейді, кальси дейді. Ашеконы ешкім нэйеко демейді ғой. Шалатын оқушының өзі химияда бір азды көпті, енді судың формасын біледі. Иә, Ербол аға, енді қорытындысын қашан көреміз, белгілі бір даталар бар ма? Қазіргі кезде мына биыл президент Ұлытауда мәселе көтерді, кеше мәселе көтерді. Ұлытауда мәселе көтерген тапсырма берілді қазір ғалымдарға. Ахмет Байтұрсын атындағы институт, Шаяхметов ұлттық орталығы бұл жөнінде жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазіргі таңғалықты жұмыстардың бәрі біз апробация.
biz sözlerin yazılığı. Mesela Ahmet Bayşınlı, Atındağı Tıl Bilim İnstitü, Kazak Arfografiyası'nın kazirge 31 tonluk, tamamen gördüğünüz gibi 31 tonluk. Sol boyunca sözü kurastırdı. Yani sözlerin yazılığı. Onda bir nüanslar var mı? Kibirece cürmeyi kalı mümkün mü? Mesela bu olaydı mı? Yerici'den tısınarçları bulaydı. Bu yerici deyken 100%'lık nersi emes koy mesela ya bir ejinin ejige simaytın nersi bot. Mine aha sosun nersesi bizlerde qiyinlik keltiretin kirme sözdür. Mesela jaŋa taŋ dedi alpide jiŋiş kerek belgisi joq, qataŋdıq belgisi joq, şi joq, sı joq, ya joq, yu joq. Al sonmen qancha jaŋa jıl durmay, qancha mıŋdağan, tipti 100 mıŋdağan sözür ket. Mesela 30 tonluk sözükte 429 mı 429 mıŋ söz var. Onun içinde bir 100 mıŋı Kazak'ın sözü. 300 mıŋ söz sırtın sözü. Sol 300 mıŋ sözün içinde qataŋdıq belgisi, iyu, ya, şı, keyisi otur. Endi sonun bär jazılady. Mesela sonun bär jazılganda biz dürüst närse sunu kerek. Sondan bu bir mesele. Kelesi mesele bu oquşulardan, studentlerden, ересек адамдардан апробация аламыз. Мысалға, ондай жұмыстар болған кезінде 2018-де де болды, 2019-да да болды. Диктант жазған кезде. Диктант жазды, бүкіл облыстарға бардық біз. Міне осынды да қарауымыз керек. Соған біз мониторинг жасауымыз керек. Қазіргі адамның, қазақ тілді адамның жазудағы қалай қалыптасты. Жақсы ма, жаман ба? Біз кейіл әліпбиін жазып келеміз, 80 жыл болды. Иә, ол әліпбиде біздің үлкен шығармаларымыз тұрды. Ол әліпбиде ғылым туды. Сол әліпбиде бүгін жұмыс істеп отырмыз. Мысалға, иә, ол әліпби қазақ өркениетінің дамуына, қазақ мәдениетінің дамуына үлес қосты. Иә. Біз оны бірден кен алған кезде бірден кілт бұрылып, ол жаман екен деп үйтіп айтуға болмайды. Ол әліпбиде өзінің функциясын орындады. Ол тарихи миссиясын орындады. Жаңа ғаламдық сұраныстар, түркі халықтарының интеграциясы, мысалға, біздің әліпбиімізде 28 дыбыс бола тұра 42 таңбадан тұрғаны біздің тілімізде білдірді. Яғни біз ойланып келіп, енді әліпби ауыстыруға шешім қабылдадық. Бұл біріншіден лингвистикалық мәселе. Мысалға, біз айтамыз, қазақ акцент сөйлейді, таза сөйлейді деп. Бірақ сол акцентсіз сөйлеудің біз құнын төледік қой. Құнын қалай төледік? Біз әуелдіктен, бейнеліктен жоғалтып алдық. Орыс акцент сөйлеу бір керемет мәртебе болды ғой. Кеңесі бүгін де кейбір әлі санада сондай бар. А бірақ оның біз құнын төледік қой. Құнын қалай төледік? Тіліміздің бейнелігін кемітіп алдық. Тіліміздің әуезділігін кемітіп алдық. Расымен де. Иә, тіліміздің қоңыр үнін кемітіп алдық. Ол болмайды, сен өзің тіліңде де қоңыр тіліп, басқа тіл олай болмайды. Адам 10 тіл білсе де, 2 тіл білсе де, адамның бәрібір негізгі тілі біреу. 2 тілді бірдей білетін дегенге мен келісе алмаймын. Ол біреу оған бәрібір жақын болады. Біреу сәл артығырақ біледі. Адамның негізгі тілі болады. 2-3 тіл адам негізгі тілі бола алмайды ол. Ол біздің адамдық психологиямыз, біздің физиологиямыз оны көтере алмайды. Әр бір деңгейде былай шынына келетін болсақ сондықтан біз осы нәрсеге оның құнын ол қымбат төлем ол қымбат өйткені біздің бауырларымыздың көбісінің осы үшін сөйлемеуі өзінің ана тіліне бармауы сол инерция сол санада қалған қалдық сол стереотипі жалғасып жатыр ғой ал латын әліпби осындай нәрсеге серпін беру керек осындай бетбұрысқа бару керек қазір кирилл әрпінен кешіріңіз сол таңбаларды алып тастап сен жазыңызшы оны қабылдамайды өйткені көз соған үйреніп қалды ғой ал сен басқа таңбалы жүйеге ауысатын болсаң оны қабылдау оңайға түседі міне бұның лингвистикалық психологиялық несі сәттері осылай деп ойлаймын сол алдағы уақытта меніңше сол дәл қазір көшіруді басқа жаңа қаріпке көшірудің ең бір жақсы оңтайлы кезеңінде келе жатқан сияқты жаңа сіз айтқан халықтың құлшынысы мен технологияның дамуы жаңағы бір қаріпті екінші қаріпке автоматты түрде ауыстырып баспаға бейімдеп беру мүмкіндіктерінің зор болуы осы бір оңтайлы уақытты алып келіп тұрған секілді енді алдағы уақытта күтеміз расымен де осында мен латынға байланысты бір ауыз сөз қосып кетсем мүмкін болса мына қоғамда түсініспестік бар латын әліпбиіне көшсе бұрынғы мұраларымыздың бәрі оқылмай қалады сауатсыз болып қалады деген тіпті қатты айтады тіпті сауатсыз болып қаламыз біз деп ол тура сауатсыз деген сөзді жұрт қорқытып айтады да үрейлейді ол енді оған мынандай ғана қарапайым мысал 30 жылы латын әліпбиіне көштік 2 жылдан ашаршылық басталды 6 жылдан репрессия басталды халық сауатсыз болып қалған жоқ мұқағали мақатаев мектепте латын әліпбиіне бірінші класқа барды шерхан мұртаза бірінші класқа барды қаншама біздің академиктеріміз
40-шы жылы латын әліпбиіне көшті. Бір жылдан кейін дүниедегі алапат соғыс басталды. 4 жылға созылған алапат соғыс басталды. Оның соғыс айтпағанда экономикалық шығын, әлеуметтік, психологиялық шығын қанша болды? Содан қазақ тәуелсіз болып қалған жоқ. Сауатсыз болып қалған жоқ. Енді елема 7-шіда, 21-ші ғасырда қалтамызға ертең латын әліпбиі шыққаннан кейін әр қайсысының телефонымызға латын әліпбиі келеді. Өзі келіп тұрады автомат түрде. Емдерге келіп тұрады. Сөздер жазу мысалы келіп тұрады. Я оның дыбыстауы келіп тұрады. Сосын қазір қазылатында, мысалы қазіргінің өзінде мына бұрынғы латынның өзімен Абай жолын 1600 бетті 11 минутта аударады. Бір таңбадан. Сонда біз телефонымызда сұратын болса, кім қазір барақтап кітап оқып отыр? Телефоннан оқу заманы келді, мен оқудың заманы келді ғой. Сондықтан ол сауат деген кездесуге болмайды. Үлкен қорқудың қажеті жоқ дейсіз ғой. Иә, ол білімге құштар адамға салдырады. Иә, ол кітап мысалға қытай тілінде біздің 17 жасар, 18 жасар қыздарымыз бен жігіттеріміз бір екі жылда қытай тілін үйреніп отыр. Иә, дұрыс айтасыз. Оның қасында бұл әлемге танымал ғой. Мектепте химиядан оқыдың, математикадан оқыдың, көрдің бе? Иә, сөзіңіз жалбыр. Бүгін біз сұхбатқа қатысып осы бір ұтымды жақсы пікірлерді айтып өткеніңізге көп рахмет.